Сәлем, достар! Сіздермен мен, Рамазан. Бүгін мен Майнкрафтта қалай кодпен есік істейтінін көрсетемін. Алыншы, видеоға кеттік. Так, бірінші бізге мен блок кирпич алдым, кирпич. Сіздер кирпичтан да басқа блоктар ала аласыздар, только красный каменнан жасайтын мынандай редстоун блок керек емес, ол қосып қояды. Блок красного камня керек емес ол. Қазір не алып алайын мен? Ой, рычагты алып алайын. Короче, болды. Енді былай істейсіздер: бірінші осындай есікті қойып қоясыздар. Сіздер мына жаққа қойып қоймаңыздар, онда дұрыс емес болып тұрса да, код мына жақта ашып қоясыздар. Сосын былай мына жақта төрт блок қою керексіздер. Осыны, ой, былай қою керексіздер. Сөйтіп мына жаққа қоясыздар, осы жаққа. Және содан кейін қай пароль қоясыздар? Ой, пароль жазайын. Бір қалаған пароль жазасыздар. Мысалы, мен 2, 3, 4, 5. Ал екінші пароль 3, 4, 7, 9, 3, 4, 7, 9, 1, 1, 8, 18, 56. Мысалы, осындай пароль қойдым. Содан кейін, достар, былай істейсіздер. Сразу былай істейсіздер: мына жақта былай істеп қойсаңыздар, мынаны бассаңыздар, мынаны басып қойсаңыздар, мынау қасында тұрғанды басып қойсаңыздар, ол мына нені ашып қояды. Сол үшін сіздер бір блок алыс қойып қоясыздар. Содан кейін былай қоясыздар. Енді есіктің дәл қасына қоясыздар. Содан кейін қайсысы дұрыс екенін тауып тұрғанда, мына жақта, сол жақтағы дұрыс болып тұр, соны баса саламыз. Сразу осылай, осылай сразу ашыла салады. Бізге парольді білу керек бірінші, достар. Былай бір сағат біліп тұрған орнына, сіздер оны біліп жүріңіздер. Ол пайдалы, керек емес оны білу. Былай істей салсаңыздар да болады. Былай білмей жатсаңыздар, соңғысы ах, охо, мынау дей саласыздар да, басып аша саласыздар. Вот, достар, осылай. Осылай, достар, басынан көрсетейін қазір. Бірінші былай істейсіздер, былай, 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 былай. Короче, содан кейін былай кодты жаза саламыз. Ой, 2, 2, 1, 21, 34, 31, 45, 0, 1, 0, ой, 0, 1, 8, 5. Енді былай жазасыздар. Так, былай істейсіздер. Ал енді былай істей саласыздар, достар, осылай істейсіздер. Мен қалай істейтінін көрсетіп жатырмын басынан, сіздер шатасып кетулеріңіз де мүмкін. Содан кейін қайсысы дұрыс деп ойлайсыздар да, короче, қайсысы дұрыс дей салмайсыздар, сразу дұрысын баса саламыз. Вот, достар, осылай. Бұл, достар, спокойно сіздер даже выживанияда да істей аласыздар. Ол қалаған блок аласыздар мынандай, иә, қалаған блоктар аласыздар. Содан кейін рычаг, содан кейін парольдер қоясыздар, парольдер жазасыздар, қайсысы дұрыс екенін. Содан кейін сіздерге железный дверь керек болады. Содан кейін сіздер лифт, поршень, соларсыз, мынандайсыз, қазір көрсетейін, повторитель, осындайларсыз басқа. Ол бұл өте спокойно нәрсе, достар. Сіздер выживанияда бір күнде осылай істей аласыздар. Мысалы, мен бір күнде выживанияда алмаз спокойно тауып ала саламын. Айтпақшы, достар, мен Майнкрафтта скинімді ауыстырдым. Қараңыздар, әдемі скин, иә? Вот осындай скин алып алдым. Ой, так, так, достар, достар, осымен мен видеоны аяқтаймын. Сені болған мен, Рамазан. Қош, сау болыңдар.